Сәлем қыздар, қалдарыңыз қалай? Бүгін бізде жаңа челлендж. Ол қағазды таңда, ол челленджді бүгін Кәусәрмен түсіретін боламын. Өйткені алдыңғы челленджді Аминамен түсіргенде Абдурахманмен Кәусәр ренжіген болатын. Сол үшін бүгін Кәусәрмен түсірем, ертең Абдурахманмен түсірем бұйырса. Сол үшін бүгін Кәусәрға қағазды таңда деген челлендж. Ол соңғы уақытта, короче, футболкалар алғысы келіп жүр, футболка. Сол үшін бірінші қағазды екеуінде бірдей футболка деп жаздым. Басқаларын екі түрлі қылып жаздым. Өйткені оның алғысы келіп жүргенін мен білемін ғой енді. Ошын, қыздар бізбен бірге болыңыздар. Видеоның соңына дейін тамашалаңыздар. Лайк бас, комментарий қалдыруды ұмытпаймыз. И тіркелуді. Ал, жақсы қыздар, кеттік. Кәусәр, қайдасың? Короче, бізде челлендж. Мына қағаздың, короче, біреуін таңдайсың, окей? Окей. Не болды? Не болды? Так, таңдауым керек. Бір, екі, үш. Не? Футболка! Сен футболка алғың келіп жүрген, білдің ғой? Алып кеттік пе? Иә. Кеттік. Әсәр екеуміз уже шықтық. Екеуімізде де сары сумочка. Короче, бір магазин бар. Катондар алдында катонға барғанда онша футболка көрген жоқпын шын айтып. В общем, Кәусәрдің өзі ұнатып жүрген, алдында магазиндерден көрсетіп жүрген, сол жерде өзінің футболкасын алады. Иә? Иә. Қалай ұнап жатыр ма сізге? Иә, конечно. В общем, кеттік дала деген ыстық, кішкене ғана жел бар. Бізбен бірге болыңыздар, қыздар. Мен сүрге шыққанбыз. Жолдан Абдурахман кездесті. Енді төбелестің көкесі енді басталады. Бірақ обещать еткендей, ертең челленджді сен мен түсіремін. Бүгін Кәусәр мен, ұқтың ба? Көк түсті. Көк түсті. Жылауға болмайды. Или 24 сағат мама саған иә дейді деген түсіреміз, окей? Бүгін чисто Кәусәр түседі. Жылау, соғыс болу деген жоғынан. Жарайды, иә. Біз магазинге келдік. Қазір осының ішіне қарайтын боламыз. Кеттік. Ана жерде де футболкалар бар. Қараса енді сразу емес. Мына жақта да тұр міне футболкалар. Мына қатарда тұр футболкалар. Бір яркий жазға ашық цвет ал. Мынандай прикольныйлар бар екен. Мынандай бар екен, ал бірақ ұзын екен. Кәусәр, мынаны қарасаңшы. Мынау да жақсы. Күшті, иә? Енді тағы не, қандай ала? Ал бірақ бізге ау деймін, иә, үлкендерге. Өзіне таңдап кеткен дейді. Өзіне қарап кеткен дейді. Мынау ұнады қатты. Қалың ма, жұқа ма? Жоқ, жұқа екен. Енді алса киіп көрсеңізші. Ана ішінде бар ғой киіп көретін. Кәусәр, нау ше? Оранжевый. Не пойдет. Күшті, иә? Өзің ұнап тұр ма? Иә. Кәмір материалдар. Хопа. Короче, сондай футболка алдым. Маған қатты ұнап тұр, еще бұл в тренде сияқты. Вот. Прям еще под этот жүнсіғылармен күшті сәйкес келіп тұр. Вроде мен осын аламын. Артқа қара. Күшті, иә? Мына күшті екен, модный. Осы қара түсіп қана, иә? Иә. Осы күшті екен. Қайсысы ұнап тұр? Екеуі. Тағы да осындай мен қарап жатырмын. Бұл да күшті. Қатты. Конечно, көрсе. Но маған ұнап тұр, но еще осында ұнап тұр маған қатты. Не ятыр мен не қайсын алсам. Сіздерге қайсы қатты ұнап тұр? Маған екеуі де ұнап тұр, екеуі де күшті прям.
Ne olsa kattı nattı da. Короче, Кавсар футболкасын алды, жаңа екіншісін алды, модный. Ана кішкене синтетикалау екінші болды. Болды. Ал екінші қағазды беремін. Короче, менде осындай екі қағаз, осыны таңдайтын болады. Ал көргісі өліп барады бар ғой. Ал давай таңда. Тұрсы. Бургер жейтін болады. Пицца қалып қалды ғой негізі пицца. Абдырашты жолдан кездестіргенім жақсы болды. Абдырашта бұл челлендждің қызығын көрейін деп тұр. Бұл да қалыспай бір бургер заказ берді. Күшті кафе тауып алдық. Ішінде бәрі бар. Как раз бізге бургер керек болған. Бургерге заказ беріп қойып, енді тосып отырмыз. Короче, бір челлендж жасайым деп 8129 теңге дейді. В общем, бұл жерде абдырашты кездестірмегенде кішкене арзандау шығу үшін. В общем, жарайды енді. Бургер жейміз. Үшінші қағаз қалды Кәусарда. Енді саған не 10 керек пе еді? Мамаңды. Мамаңды қасаққа тығайын деп пе? Ой, бесе олар деген жайский ғой. Ал сенде 3 крупный нәрсе десең. Бесеу болса бір теңге ұйымдастыра саламыз ғой қазір подожди мне кажется бесеу болса қызықсыз болып кетеді қауса үш деген ол реальный ортадағы сан күшті қыз күшті үшеу реально күшті қанша төртеу төртеусін өзің таңдай саласың ба плюс пять Келе жатыр ма? Бургер? Міне бургер келді. Қандай күшті. Ас болсын алтыма. Бургер саған бүркен. Спасибо. Ас болсын. Оны алмай қоймадың ба? Өшін? Просто орталап шашылып қалмас ішесің. Кәусар дәмді екен е ойбу мынау ағып жатыр ғой жинап отырып жесе майысып отырмай ешкім жоқ бізден басқа күшті екен бургері бізге ұнап жатыр иә дәмді кеп тұратын боламыз күшті ертең бізде уборка мектепте субботник ай мекеміз мусор бір мес ғана тастап едік қатысасыңдар енді Абдыраш ой рахаттанып отыр қызығын көріп апайыңа рахмет десе иә осындай челлендж шығарғанына фри келді фри келді еще супер мынау Абдыраштікі мынау Кәусардікі давай фримен қосып жеңдер фри енді списокта болмаған бірақ фри бургердің қасына күшті кететін секілді мен заказбен ыстық па а қайта сен тура біз мектептің қасынан кетіп бара жатқанда шыға қалдың рахмет айт нағарасай құдайы рахмет мұрны ручка ручка мынау маған острый крылышки йохо в общем ас болсын бізге біздің екінші раунд осымен аяқталды деп қойсай аяқталмады әлі иә әлі үшіншісі бар ас болсын бізге күшті короче үшінші қағаз бізде осындай ойланып таңдаймыз окей не болса болады ура в общем тәттілерді өзі таңдап алады өзі соны хотел ау деп в общем алмаған қалтама қып қызыл шығын болды ғой тәтті тәтті ашты деген жоқпын чипсы деген жоқпын тәтті деп тұр қағазда
Жок. Эки кагаз болду, бирөөсү мороженое болду, бирөөсү таттилер. Бак таттилерге крем а? Но дәнди ой, татты оно. Ал давай. Ал сен алмайсың, армандама. Алдырсың, итек та рахмет эт, сен бургерге тойдуң. Мама, не алсы. Мили кушать. Казахстан, шоколад ты ешь. Ең бірінші дейін мен. Осындай алам. Сосын. Мама, не алам мен. Не алам, пени тәтті. Мәну, езіліп атыркен. Нау не мені? Мен кішкентай кезімізде біз жей беретін. В общем, өзім дұрыс енді. Тәтті ма? Ал. Қыздар, осымен біздің челленджіміз аяқталды. Бізбен бірге болғандарыңызға көптен көп рахмет. Кәусардың тәттілерін жеп келе жатырмыз. Қалай Кәусар, ұнады ма? Иә. Өзі шаршадық, еще тойып кеттік. В общем, Абдурахман да қызығын көрді бүгінгі челлендждің. Это мені челлендж. Енді Абдурахман мен түсем. Өшім қыздар осылай. Каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаймыз. Біз сіздерді қатты жақсы көреміз.